Nömeri 12-nji ders. Takırıbı, ansambildir. Bagging, boosting, ağaçtarga gradientti boosting. Rosparı, ansambildir, bagging, boosting, ikinci ağaçtarga gradientti boosting. Ansambildir, bagging, boosting. Biz kez kelgen maşinal oqtu algoritmi arkılı maksatlı aynımalını bolcauğa tırsqanda olarının nahtı jene bolcamdı aynımalı ayırmaşılıktan negizgi sebepleri noise, şu kedergi, variansı, şaşıratu jene bias jılgıtu boladı. Ansambl bu faktorlarda azaytuğa kömektesedi. Noise kospanında ol özgermeytin şama. Ансамбль бул барлыгы бирге жооп беретин болжоочулар жыйынтыгы. Салы барлыгы боюнча орташа. Неге биз ансамбльдерди пайдаланабыз? Бир айнымалыны алууга тырысатын бир нече болжамдар жалгыз болжоочуга караганда дал натыйжа береди. Ансамбльдөө техникасы кеңинен багинг жана бустингке жиктеледи. Багинг кибер орташаландыруу моделин пайдалана отурып тәуелсіз модельдерді салатын және оларды біріктіретін қарапайым техника. Салы өлшенген орташа көпшіліктің дауыс беруі немесе қалыпты орташа. Әдетте әрбір модель үшін деректердің кездейсоқ іріктемелерін алады. Себебі барлық модельдер бір-бірінен аздап айырмашылығы болады. Іріктеме қайтару арқылы таңдау модель бойынша құрылады. Бұл техника қорытынды модельді құру үшін корреляцияланбайтын модельдер жиынтығын пайдаланады. Бұл варианцияны азайтады. Бустинг. Бұл болжаушылар тәуелсіз емес тізбектей салынған ансамбльдерді құру техникасы. Бұл техника келесі модель алдыңғының қателіктері бойынша оқыту туралы идеяны пайдаланады. Олар келесі модельдерде пайда болудың тең емес ықтималдығына ие және көбінесе ең көп қате беретіні пайда болады. Болжаушылар модельдердің кең ассортиментінен, мысалы, шешім ағаштары, регрессия, классификаторлар және тағы басқа таңдап алынуы мүмкін. Болжаушылар алдыңғы қателер арқылы оқытылатындықтан нақты жауапқа жету үшін аз уақыт талап етіледі. Бірақ біз тоқтату критерийін сақтықпен таңдап алуымыз керек. Әйтпесе бұл қайта оқытуға әкелуі мүмкін. Градиентті бустинг бұл бустинг мысалы. Машиналық оқытудағы жалпы тәсілдердің бірі әлсіз шешуші ережелердің композициясын пайдалану болып табылады. Қорытынды ереже базалық қағидалар ансамблінің салмақты дауыс беруі арқылы құрылады. Базалық ережелерді құру және салмақтарды есептеу үшін соңғы уақытта екі идея қолданылады. Багинг. Базалық ережелерді оқыту деректердің әртүрлі кездейсоқ іріктелуінде немесе және белгілік сипаттаманың әртүрлі кездейсоқ бөліктерінде жүргізіледі. Бұл ретте базалық ережелер бір-біріне тәуелсіз құрылады. Бустинг. Әрбір келесі базалық ереже алдыңғы ережелердің қателіктері туралы ақпаратты қолданумен атап айтқанда оқыту іріктемесі объектілерінің салмағы жаңа ереже алдыңғы ережелер жиі қателескен объектілерде нақты жұмыс істейтіндей етіп құрылады. Эксперименттер әдетте бустинг үлкен, ал багинг шағын оқыту іріктемелерінде жұмыс істейтінін көрсетеді. Кездейсоқ орман. Багинг идеясын жүзеге асырудың бірі кездейсоқ орман болып табылады. Кездейсоқ орман дәлірек айтқанда кездейсоқ ормандар классификациясы есептер үшін де, регрессияны қалпына келтіру есептері үшін де қолданылатын мұғаліммен оқытудың ең әмбебап және тиімді алгоритмдерінің бірі болып табылады. Компьютерлік көру әдісі идеясы бір-біріне тәуелсіз оқитын M ағаштар шешімдері, мысалы M тең 500-ге, ансамблін пайдалану болып табылады. Қорытынды шешуші ереже ансамбль құрамына кіретін барлық ағаштардың дауыс беруі болып табылады. Әрбір шешім ағашын құру үшін келесі процедура қолданылады. Қайтару арқылы алу процедурасы жолымен оқыту іріктемесінен кездейсоқ ішкі іріктеу генерациясы. Bootstrap іріктеу деп аталады. Бұл ішкі іріктеудің өлшемі әдетте барлық оқыту іріктеуінің 50-70
пайызын құрайды. Осы ішкі іріктеме бойынша шешім ағашын құру және де ағаштың әрбір жаңа түйінінде бөлу үшін айнымалы барлық белгілерден емес, кездейсоқ таңдалған ро шағын қуатты ішкі жиынын таңдалады. Ағаш сизет, оған түскен объектілер саны, жапырағының ең аз мөлшеріне қол жеткізгенге дейін құрылады. Ұсынылатын мәндер классификация есебі үшін ро тең болады D бөлінген 3, C, Z тең 1-ге. Регрессияны қалпына келтіру есебі үшін Ро 4 арасындағы D-ге тең болады, ал C, Z 3-ке тең болады. Кездейсоқ ағаштар әдісінің модификацияларының бірі өте кездейсоқ ағаштар алгоритмі болып табылады. Онда әр кезеңде бөлшектеу жүргізілетін белгіні таңдау үшін қайтадан жасалған кездейсоқ бутстреп іріктеу пайдаланылады. Кездейсоқ ағаштар алгоритмінің артықшылықтары арасында болжаудың жоғары сапасын, кластар мен белгілерінің көп саны мен деректерді тиімді өңдеу қабілетін, модельдің жалпылама қабілетін ішкі бағалауды бөліп көрсетуге болады. Алгоритмнің параллелді жоғары масштабталатын нұсқасын құру оңай. Сонымен қатар бұл алгоритм қайта оқытылмайды. Сондай-ақ әдіс шешімдер ағаштарының барлық артықшылықтарына, оның ішінде кіріс деректерін алдын ала өңдеу қажеттілігінің жоқтығына, нақты да категориялық белгілерді өңдеуге жіберілген мәндермен жұмыс істеуді қолдауға ие. Ағашты градиентті күшейту шешімдері. Ағашты градиентті бустинг шешімдері. Ағаштар шешімінің ансамблін пайдалануға негізделген машиналық оқытудың тағы бір әмбебап алгоритмі. Кездейсоқ орманнан айырмашылығы градиентті бустинг, бустинг идеяны дамыту болып келеді. Алгоритм эмпирикалық қауіпті сараң қадамдық алгоритммен градиентті түсіру әдісіндей азайтады. Мысалға, регрессияны қалпына келтіру есебін қарастырайық. Оқыту іріктемесіндегі жиынтық айыппұлдың шешуші ереже мәндерінің x1, x2, xn нүктелеріндегі f функциясы ретінде қарастырайық. Бұл функция өрнегі мына жерде келтірілген. Онда LFF-тен градиент функциясы төмендегі өрнекке тең болады. Бастапқы этапта алгоритм F-тен G0-ші оптималды тұрақты моделін құрады. M-ші итерациясында F моделі үшін есептелген антиградиентті вектордың компоненттеріне жуық болатын G-M-ші шешімінің ағашы салынады. Осыдан кейін GM-ші салынған ағаштың түйіндегі мәндері L, F плюс GM-шіден айыппұлдың жиынтық мөлшерін азайту үшін қайта есептіледі. Ары қарай M итерациясын аяқтайтындай F-ке F плюс New көбейтілген GM-шіні меншіктейміз. Мұнда New қайта даярлаудың мүмкін болатын түрлерімен күресуге арналған жүйелеу параметрі, ол 0 мен 1 аралықта таңдалады. Регрессияны қалпына келтіру есебін шешу үшін келесі айыппұл функциялары қолданылады. Квадраттық айыппұл, ол мына жерде келтірілген мына өрнек түрінде. Абсолюттік айыппұл және немесе Хьюбер функциясы, ол мына жердегі өрнек түрінде келтірілген. Хьюбер функциясы мен квадраттық айыппұл бүкіл жерде, ал абсолюттік айыппұл Y-тен Fx-тен нүктеден басқа бүкіл жерде дифференцияланады. K класы мен классификациялау есебі үшін әдіс дәл солай қалады. Тек бір F функциясы орнына бірден F-касыншы K функциясы салынады. Айыппұл ретінде кросс энтропияны қолдануға болады. Ол өрнек мына жерде келтіріліп тұр. Мұндағы ро-ның мәні мынаған тең. Бұл fx-тен тең y болғандағы ықтималдылық бағасы болуы мүмкін. Қорытынды жіктеуіш fx мына өрнекпен анықталады.
Қорытындылай келе, бұл дәрісте ансамбль түсінігі және ансамбльдеу техникасына кіретін вегинг және бустинг дегеніміз не екені туралы айтылды. Вегинг идеясын жүзеге асыруда қолданылатын кездейсоқ ормандар туралы айтылды. Сондай-ақ ағаштар шешімінің ансамблін пайдалануға негізделген шешім ағаштарының градиентті бустингі туралы түсінік айтылды. Дәріс соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.